Barchanızga Toqma Sıra arnasına hoş geldiñizder. Men Aygün Nurpeyiz kızı, bugün sizlerge mınadai kısqa eki qabatlı gitara toqudıñ ülgüsin körsetemin. Gitara mına rezinadan bastap toqılıp, osı jerge deyin rezina toqılattı, uzundukpen qayrılğan jerine deyin. Odan keyin uzor toqılat, uzor rombik uzor, jäne eki çetinde eki ilmekten toqılatın osınday uzor. Sonunda kosup jabamız ortasın. Men bul getranın birinci parın taban tartkışsız toqığımın. Odan keyin ekincisine taban tartkış toqudum. Endi getranı toqu üçin bizge kerek adettegidey biz mende üçtük biz. Odan keyin mınadai kosumça biz kayışı jäne kürşöp biz kerek boladı. Oqitin jibim Alize Lana Gold jibi. Бұл түріктің жібі 49% шерсті, 51% полиакрил. 100 граммдақ жіп 240 метр ұзындығы. Немен 48 ілмегіліп алдым, енді осы ілмектерді 2-2 резинамен тоқымыз. Дарғарай өздіп 2-2 теріс резинамен тоқы береміз. Өзімізге керек ұзындықты тоқымыз. Мен бұл ұзындықты 45 жол тоқыдым резинамен. 45 жол тоқыдым осылай. Осында ұзындықты тоқыдым. Егер сіздерге кішкене қысқалау керек болса, онда 45 емес, 30-35 жол тоқысаңыздар да болады. Немен резинаны тоқып алдым. Енді мына шеті жақсы қайырылып тұру үшін барлық ілмектерді оң ілмектермен тоқып, одан кейін теріс жағынан теріс ілмектермен екі қатар тоқып аламыз. Мектердің барлығы оң тоқылады. Енді резина тоқмаймыз, резина осы жермен аяқтадық. Немен резинадан кейін 3 қатар тоқыдым. 2 рет оң ілмектермен, 2 қатар 1 рет теріс ілмектермен. Сонда барлығы 3 рет тоқылды. Енді ары қарай узорды тоқимыз. Узорды тоқу үшін біз ілмектерді бөліп аламыз. Бізде қазір 48 ілмек бар. 48 ілмекті узор 2 7 мына теріс ілмектер 8 ілмек және симметрияға 1 ілмек, сонда 9 ілмек. Мына жақта 9 ілмек, екінші бетінде мынау 4 ілмек. Одан кейін мына узор 2 ілмек және мына узор 2 ілмек. Мына 7 бізде 11 ілмек. 2 7 11 ілмектен. Сол кезде бізде мына тігіс ортаға тура түсетті және узорымыз мына аяқтың сырт жағына тура ортасына түседі. Енді 11 ілмекті осылай теріс тоқып аламыз. Шеткі ілмектер де саналады. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ілмекті тоқып алдық. Енді мына узорды тоқимыз. Узор бізде 2 ілмектен. 2 ілмек оң тоқып алдық. Енді ары қарай 9 ілмек теріс тоқимыз. 2 3 Енді 9 ілмек теріс тоқимыз. 1 2 3 4 5 6, 7, 8, 9 ілмекті тоқып алдық, ол 9 ілмек мына жері. Енді 4 ілмекті оң тоқимыз. 1, 2, 3, 4 ілмекті оң тоқып алдық, енді 9 ілмекті тағы теріс тоқимыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 ілмек. 9 ілмекті теріс тоқып алдық, енді қайтадан узорды тоқимыз. Ол мына екінші жағы кетраның. 2 ілмекті оң тоқимыз, бұл узор. Енді 11 ілмекті теріс тоқимыз. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11.
Olsa biz ilmekterde bölüm aldık. Şimdi ters şağınan ilmekter kalay karap dur, solay tokuyumuz. Ben ters şağınan tokup aldım, şimdi uzor tokuyumuz. Bu on jağı tokumam. 11 ilmek olsay ters tokula beredi. 11 ilmek tokup aldık ters. Şimdi buna 2 10 ilmekten uzor tokuyumuz. O için biz de mine, osu 2 ilmektin ortasından ötküzüp, bir ilmek ilip alamız. Bir ilmek ilip alamız da, şimdi osu 2 ilmekten bir ilmek tokuyumuz. Sonra bizde kaytadan 2 ilmek payda boldu. Şimdi ar qaray 9 ilmekti tokuy beremiz. Osulay o ters ilmektermen. Ters tokup aldık, şimdi mine 14-10 ilmek. Ol mine Ромбиктин эң биринчи айкаскан жери. Муну биз андай кошумча бизге экибизди алып коюп токуса да болот. Өстүп алып коюп. Немесе биздерди чыгарып коюп токуса да болот. Осылай токуса да болот. Немесе осылай токууга да болот. Бизди Tokmanın artından jiberip, 2 ilmekti ilip alıp, sonra 2 ilmekti, odan 4 ilmekti jiberemiz dağı, 2 ilmekti kaytadan sol jaqtağı bizge ötküzüp alamız. Ötküzüp alamız da, ilmektirin bärin kaytadan 2 ilmekti sol jaqtağı bizge ötküzüp, osılay ötküzüp, odan kiyin 4 ilmekti 10 ilmektirmen tokup alamız. Osılay tokusa da bolat. Немесе сол жаңа мен көрсөткөндөй кошумча бизге алып коюп токуса да болот. Мен осылай айкастырып токуп алдык. Энди ар карай 9 ilmekti өстүп терс ilmektер менен токуй беребиз. Ilmekti токуп алдык терс ilmektер менен. Энди узорду токуйбуз. Туура жана биринчи узорду калай токудук, туура солай токуйбуз. 2 ilmektин ортосунан биз өткөзүп алабыз да, бир ilmek илип алып onu osay çıkarıp alamız da endi 2 ilmekten 1 ilmek tokuyumuz. Osay tokuyumuz da endi ar qaray mına ilmeklerdi ters tokuyumuz. Ters tokup aldık endi ters şağınan tokkanda bu ilmeklerin bäri on tokuladı. Ilmektердин бәрі оң тоқылады да, тек узорлар ғана терс тоқылады. Оң жағынан терс ilmektер терс тоқыла береді де, енді мына узор екі ilmektен тоқылатын тағда тура солай тоқимыз. Әрбір оң жақта осы узорды өстіп тоқып отырамыз. Терс жағынан ilmektер терс тоқи береміз. Узордың екі ilmегін терс тоқимыз терс жағынан. Не, соңғы енді 9 ilmek emes 7 ilmek tokuyumuz. 7 ilmek tokuyumuzda 2 ilmekti kaldıramız. Şimdi 2 ilmekti biz ters ilmekti rombiktin içine kirgizimiz gerek. Şimdi ol üçin 7-ün tokup aldık. 7 ters ilmekti 2 ters ilmek kaldı. Jipti tokmanın aldına jiberip osılay 2 ilmekti ile turamız oñ jaqtağı bizge. İle turamızdağı şimdi 2 ilmekti tokup alamız. Bizde айқасқан 4 ilmektің 2 ilmegі. Тоқып алдық, енді бізімізбен тоқманың артына жіберіп бізді 2 ilmekті 2 ilmekті осы бізге іліп аламыз. Жаңағы бұл терс ilmektер тоқылмаған. Іліп аламыздағы 4 ilmekті жіберіп тоқылған 2 оң ilmekті оң бізге өткізіп аламыз. Өткізіп алдық, енді мына 2 терс ilmekті осылай терс тоқып аламыз. Өстіп біз мына 2 терс ilmekті ромбиктің ішіне кіргіздік. Енді екінші жағын мына тоққанда мына 2 оң ilmekті бізге ала тұрамыздағы мына 2 ilmekті терс тоқып аламыз. 1 2
2 çetten 2 ilmekten 4 ilmek kırgızemiz. Şimdi bizimizde tokmanın alından jiberip, na 2 10 ilmekti osu bizge ötküzüp alamız. Osu 2 10 ilmekti ötküzüp aldık. Şimdi na 2 ters ilmekti jiberip, onu tokmanın art jağınan oñ jaqtağı bizge ötküzüp alamız. Sol kezde bizde ortada 4 ters ilmek payda boldu. Şimdi mına tokulmağan 2 oñ ilmekti osılay oñ tokup alamız. Oñ tokup aldık, şimdi ar qaray 7 ilmekti ters tokuymız. Şimdi uzorumuzu tokuymız, ol mine 2 ilmektin ortasından 1 ilmek ilip alamız dağı, ondan keyin 2 ilmekten 1 ilmek tokup alamız. Ondan keyin ters ilmektir osılay tokula beret. Yen ters jağınan ilmekler kalay karap tır, tura solay tokuymuz. Yen tağda oñ jağınan, no, 11 ilmek ters tokula beret tağı, tağda uzort tokuymuz. Ne? 2 ilmektin ortasından 1 ilmek ilip alamız dağı, onu, odan keyin 2 ilmekten 1 ilmek tokuymuz. Yendi, biz jaña 7 ilmek tokkamız, yendi 5 ilmek tokuymuz. Ne, 5 ilmek tokup aldım, yendi osu 2 ilmekti tağda urambektin içine kirgizemiz. Ne, ol üşin jipti tokmanın altına alıp osılay 2 ilmekti ilip alamız. İlip alamız dağı tokma ilip alamız mine jip osılay tur. Tokma ilip alamız dağı odan keyin 2 rombektin 2 oñ ilmegin tokup alamız. Osılay tokup aldık. Endi tağda bizdi tokmanın artınan jiberip mina tokulmagan 2 ters ilmekti ilip alamız. İlip alamız da 4 ilmekti bizden jiberip, na 2 10 ilmekti oñ jaqtağı bizge ötküzüp alamız. Osı ötküzüp aldık. Endi mina 2 ters ilmekti osay tağı da ters tokup alamız. 1 2 3 4 5 ne. Bizde ortada qazır 6 ilmek boldı. Экинчи четинен де 2 ilmekti ромбиктин ичине киргиземиз. Ол үчүн эмне? Мына 2 10 ilmekti токмой ала турабыз оң жактагы бизге. Энди 2 терс ilmekti токуп алабыз. Осылай терс токуп алабыз дагы. Энди осы мына 2 ilmekti 10 ilmekti токмонун алдыңгы жагынан экинчи бизге өткүзүп алабыз. Өткүзүп алабыз да 4 ilmekti бизден чыгарып na 2 ilmekti tokmanın ne art jağınan qaytadan ilip alamız. Bul ekeu tokulgan. Endi mina 2 oñ ilmekti osay qaytadan tokup alamız. Endi ar qaray 5 ilmekti ters tokuymuz da 2 ilmekten tokulatın uzorto tokup, odan keyin 11 ilmekti ters tokuymuz. Men ters jağınan tokup jäne 11 ilmekti ters tokup uzorto tokup aldım. Endi na ortağa tağda 2 ilmekti 2 ters ilmekti rombektin içine kirgizemiz. Ol üşin 3 ilmekti tokup alamız endi ters ilmektler men. 2 3 ilmekti tokup aldık, endi 2 ilmek kaldı. Jipti tağda tokmanın altına jiberip, na 2 ilmekti tokmay oñ jaqtağı bizge ötküzüp alamız. Ötküzüp alamız da endi mina 2 oñ ilmekti tokup alamız. 2 oñ ilmekti tokup aldık. Şimdi ne, biz de tağda tokmanın ardından jiberip, osa 2 ilmekti, 2 ters ilmekti ilip alamız dağı, 4 ilmekti bizden çıxarıp, na 2 10 ilmekti oñ jaqtağı bizge ötküzüp alamız. Ötküzüp alamız dağı, mina tokulmagan 2 ters ilmegimizdi tokup alamız. Sonda bizde ortada 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilmek boldu. 10 ilmek boldu. Endi ekinchi chetinen tağı 2 ilmekti ötküzüp alamız. Ne, ol üşin janagindey. Mina 2 ilmekti endi tokmay alamız. Tokmay alamız da mina 2 ters ilmekti osay ters tokup alamız. Ters tokup alamız da endi kersinçe bizdi tokmanın aldınan jiberip, mina 2 oñ ilmekti ilip alamız dağı 4 ilmekti bizden çıxarıp, na 2 ilmekti tokmanın
Art жагынан эки терсинмекти оң жактагы бизге өткүзүп алабыз. Өткүзүп алабыз дагы мына эки оң илмекти оң илмектер менен токуп алабыз. Бул ромбиктин сыртындагы мына эки оң илмек. Өз токуп алдык, энди ар карай осылай токуй беребиз. Мен тер жагынан токуп жана узорду токуп шилмекке дейин токуп алдым. Энди бир илмекти токуймуз дагы. Бул бир илмек бизде мына узор менен мына узордун ортосундагы симметрия. Энди мына эки соңгу эки илмекти тагы да мына ромбиктин ичине киргиземиз. Ол үчүн энди жанагындай тагы мына эки илмекти оң илмекке өткүзө турабыз да токуманын алдынан. Осылай эки оң илмекти токуп алабыз. Токуп алабыз да тагы да бизди токуманын артынан жиберип 4 ilmekte çıkarıp 2 ilmekte 10 jaktağı bizge ötküzüp alabız dağı endi mına ters 2 ilmekte tokup alabız. Sonda bizde ortada mına 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 endi mına jaktan tağı da 2 ilmekte өткүзүп алабыз. Сонун 16 илмек болду. 16 илмек болду. Энди мине мына 2 илмекти, оң илмекти тагы да токуманын алдыңгы жагынан сол жактагы бизге өткүзүп алабыз да 4 илмекти жиберип, мына 2 илмекти осылай оң жактагы бизге өткүзүп алабыз да, энди 2 оң илмекти токуп алабыз. Мине өстүп биз мына 16 илмектин барлыгын ортага жинап алдык. Ромбиктин ичине киргиздик мине. Бизде азыр мына токумабыз осылай көрүнөт. Энди ары карай узорду токуп, одан кийин терс жагынан илмектер калай карап тур, туура солай токуп алабыз. Терс жагынан токуп жана узорду токуп алдым. Энди биз жаңы мына терс илмектин барын ромбиктин ичине карай жинап, ичине киргизгенбиз. Кайсы токумабыз не осылай көрүнөт. Энди керсинче осы терс илмектердин барлыгын ромбиктин сыртына чыгарабыз. Мине. Сол кезде мине бизде осындай ромбик пайда болот. Биз азыр мине ошол жерин токудук, энди сыртка чыгарабыз илмектерди. Неше илмектен ромбиктин ичине жинасак, сонча илмектен сыртына чыгарабыз. Биз 2 илмектен жинадык, сондуктан 2 илмектен чыгарабыз. Мына биздин симметриядагы бир илмек. Энди мына 2 илмекти осылай оң жактагы бизге өткүзө турабыз дагы мына 4 2 илмекти терс илмектер менен токуп алабыз. 2 илмекти терс токуп алдык. Энди мына экинчи бизди токуманын алдыңгы жагынан жиберип, мына 2 оң илмекти осылай токума элип алабыз. Токума элип алабыз да 4 илмекти жиберип, мына 2 илмекти токуманын арт жагынан кайтадан мына оң жактагы бизге өткүзүп алабыз. Осылай өткүзүп алдык. Мине сонда 2 илмек мына ненин ромбиктин сыртына чыкты. Одан кийин 2 оң илмекти осылай токуп алабыз. Энди ары карай тагы да осы ромбиктин ичиндеги соңгу 2 илмекке дейин токуймуз. 2 илмек калды. Энди жипти токуманын алдына жиберип, осы 2 терс илмекти токумай осылай оң жактагы бизге өткүзүп ала турабыз. Ала турабыз дагы мына 2 оң илмекти токуп алабыз. 2 оң илмекти токуп алдык. Энди мына бизди токуманын артынан жиберип, мына 2 терс илмекти осылай бизге өткүзүп алабыз. Өткүзүп алабыз да 4 илмекти бирок жиберип, мына 2 илмекти, 2 оң илмекти оң жактагы бизге өткүзүп алабыз. Мине осылай өткүзүп алдык. Энди мына 2 терс илмекти токуп алабыз. Мине сонда бизде азыр 2 четтен 2 илмектен мине ромбиктин сыртына чыкты. Энди ары карай узорду токуп, одан терс илмектерди токуймуз да, терс жагынан ошо илмектер калай карап тур, туура солай тамыр токуп алабыз. Терс жагынан токуп жана
оң жағынан осы узорға дейін тоқып алдым. Енді мына үш ілмекті теріс тоқып аламыз. Ол мына екі ілмек жаңағы мына ромбиктен шыққан ілмек. Енді тағы да екі ілмекті шығарамыз ромбиктен. Ол үшін міне тағы да осы екі ілмекті тоқмай оң жақтағы бізге аламыздағы екі теріс ілмекті тоқып аламыз. Тоқып аламыз да енді бізді тоқманың алдыңғы жағынан жіберіп мына екі оң ілмекті сол жақтағы бізге өткізіп алып төрт ілмекті шығарамыз дағы мына екі теріс ілмекті оң жақтағы ілмекке өткізіп аламыз. Өткізіп алдық. Енді екі оң ілмекті осылай оң тоқып аламыз. Өстіп бізде қазір мына шетінде бес ілмек болды. Мына симметрияның ілмегі сонда төрт ілмек болды. Енді тағы да ортадағы ілмектерді екі ілмекке дейін тоқып аламыз. Енді міне екінші шетінен де осы екі ілмекті ромбиктің сыртына шығарамыз. Ол үшін міне жіп тоқыманың алдында екі ілмекті оң жақтағы бізге өткізіп аламыз дағы жіпті тоқыманың артына жіберіп мына екі ілмекті оң тоқып аламыз. Осылай оң тоқып аламыз да енді мына бізімізді тоқыманың артынан жіберіп мына екі теріс ілмекті іліп аламыз. Екі теріс ілмекті іліп алдық. Енді мына алдыңғы екі оң ілмекті жібереміз дағы оны оң жақтағы бізге өткізіп аламыз. Өткізіп аламыз да мына екі теріс ілмекті осылай теріс тоқып аламыз. Сонда бізде мына шетте міне тағы да бес ілмек болды. Өстіп екі шеттен біз екі екі ілмектен төрт ілмекті ромбиктің сыртына шығардық. Мына узорымыз тоқыла береді және теріс ілмектер теріс тоқыла береді. Теріс жағынан тоқып және узорды тоқып алдым. Енді осы бес ілмекті тағы да осылай теріс тоқып аламыз. Ромбиктің сыртындағы бес ілмек. Бес ілмекті тоқып алдық. Енді тағы да екі ілмекті ромбиктің сыртына шығарамыз. Ол үшін жәнегіндей екі ілмекті тоқмай аламыз дағы мына екі ілмекті теріс ілмектер тоқып аламыз. Тоқып аламыз да тоқманың алдыңғы жағынан екі ілмекті сол жақтағы бізге өткізіп аламыз екі оң ілмекті. Одан кейін екі теріс ілмекті бізден жіберіп оны оң ілмекке өткізіп аламыз. Енді тағы да екі ілмек ромбиктің сыртына шықты. Одан кейін екі ілмегімізді оң тоқып аламыз да енді тағы да екі оң ілмектің соңғы екі ілмекке дейін тағы тоқып аламыз осылай. Енді ортада бізде төрт ілмек қалды. Мына екі ілмекті тағы шығарамыз. Енді ол үшін тура жәнегіндей тағы да осы екі ілмекті тоқмай ала тұрамыз да оң ілмектерді тоқып алып теріс ілмектерді тоқманың арт жағынан тоқманың арты арт жағынан іліп аламыз дағы бізге іліп алып мына екі оң ілмекті жібереміз дағы оны оң жақтағы бізге өткізіп аламыз. Өткізіп алдық. Енді екі теріс ілмекті тоқып аламыз. Міне екі шетте қазір үш рет екі ілмектен шығардық, алты ілмек болды. Симметрияның ілмегімен жеті ілмек болды. Енді узорды тоқимыз да осылай аяғына дейін тоқып, одан кейін теріс жағынан бір тоқып алдым. Теріс жағынан тоқып және осы ромбиктің екі оң ілмегіне дейін тоқып алдым. Енді қалған төрт ілмекті шығарамыз тағы да. Екі шеттен екі ілмектен. Ол үшін тағы да екі ілмекті тоқмай аламыз дағы оң ілмекті. Екі теріс ілмекті тоқып алып тоқманың алдыңғы жағынан екі оң ілмекті сол жақтағы бізге өткізіп аламыз да одан кейін мына екі ілмекті оң жақтағы бізге өткізіп аламыз теріс ілмекті және мына екі оң ілмекті тоқып аламыз. Енді екінші шетінен де осылай екі ілмекті шығарамыз. Ол үшін екі ілмек тоқмай аламыз да керісінше мына екі ілмекті тоқып аламыз.
Тоқып аламыз да, енді тоқыманың арт жағынан жіберіп бізді осы екі теріс ілмекті іліп аламыз дағы сол жақтағы бізге. Екі ілмегімізді оң жақтағы бізге алып, ары қарай осы екі ілмекті осылай тоқып аламыз. Бізде міне екі четте қайтадан 9 ілмектен болды. Сонда біз 8 ілмектен 16 ілмекті ромбиктің ішіне осылай кіргіздік тағы, одан кейін қайтадан шығардық. Біз ілмектердің бәрін шығардық, енді теріс жағынан ілмектер қалай қарап тұр, тура солай тоқып аламыз. Мен теріс жағынан тоқып, және оң жағынан осы ромбиктің 4 ілмегіне дейін тоқып алдым. Енді осы 4 ілмекті тағы да айқастырамыз. Ол үшін міне тағы да бізді тоқманың артынан жіберіп, екі ілмекті іліп аламыз дағы, одан кейін 4 ілмекті осылай жіберіп, екі ілмекті тоқманың алдыңғы жағынан екінші бізге өткізіп аламыз. Өткізіп аламыз да, енді бұл 4 ілмекті қайтадан бізге өткізіп, осы сол жақтағы төртеуінде 10 ілмектермен тоқып аламыз. Тоқып алдық, енді ары қарай узорлармен осы узорлар қалай қарап тұр, солай тоқи береміз. Тоқимыз дағы, одан теріс жағынан тура осылай бір тоқып аламыз. Теріс жағынан бір тоқып алдым. Енді осы ілмектердің барлығын осы оң жағынан теріс ілмектермен тоқып аламыз. Енді узор тоқымаймыз. Узордың екі ілмегінде теріс тоқимыз. Мен осылай тоқып алдым. Теріс жағынан оң жағынан бір рет, теріс жағынан бір рет. Оң ілмектермен және теріс ілмектермен. Енді шеті қайырыла бермес үшін біз ілмектерді кішкене басқадай жабамыз. Алдыңғы бір ілмекті тоқып аламыз. Одан кейін екі ілмекті қысқартамыз. Екі ілмекті қысқартамыз да, осы үш ілмекті қайтадан сол жақтағы бізге өткізіп аламыз да, енді қайтадан бірінші ілмектен бастап тоқимыз. Бір ілмек, екі ілмек. Осы екі ілмегіміз тоқып аламыз дағы, үшінші ілмек пен төртінші ілмекті қысқартамыз. Осы қысқартамыз да, тағы да сол жақтағы бізге өткізіп үш ілмекті тағы да тоқып аламыз. Екі ілмекті тоқып аламыз да, үшінші ілмекті тағы қысқартамыз. Тағы да тоқимыз екі ілмекті. Үшінші ілмекті қысқартамыз. Тағы да екі ілмекті тоқып аламыз да, үшінші ілмекті қысқартамыз. Енді өстіп, өз бетімізше аяғына дейін өстіп жабамыз. Мен осылай жауап алдым, және соңында үш ілмек қалды. Енді осы үш ілмектен бір ілмек тоқып, осылай жабамыз. Осылай жауап тоқып алдық, енді мына екі жағын қосамыз. Енді мына секілді узор болып түсу үшін қазіргі тоқманың сырт жағынан күршекпізбен тоқып қосамыз. Мына тоқманың сырт жағы, егер де сіздерге күршекпізбен тоқу қиындау болып жатса, онда мына тоқманы ішке қаратып, оң жағын ішіне аударып, осылай міне әрбір міне соңғы шеткі ілмектерден алып осылай тігуге болады. Осы ілмектердің астынан алып тігесіздер осылай. Маған күршекпізбен қосқан ыңғайлы, және сырт жағынан өзі бір узор қысап тұрады, және қосылған жері білінбейді. Сол үшін мен күршекпізбен қосамын.
Енді мына бастарын бірдей қылып ұстап осылай. Мына бір ілмегіміз бар жаңағы қалған. Осы бір ілмекті күшіп бізге өткізіп аламыз дағы. Мына екінші шетінен, ең шетінен осылай бір ілмек іліп алып, оны осы ілмектен өткізіп аламыз. Осылай өткізіп алдық. Енді әр бір шеткі толық ілмектен алып тоқимыз. Міне. Толық бір ілмек және екінші шеттегі міне толық бір ілмек. Міне. Мына жарты ілмек болса, толық бір ілмек. Осы екеуінен екі жақтағы шеткі ілмектен осы бір ілмекті аламыз дағы, оны бірден өткізіп аламыз бір ілмегімізге. Одан кейін осы ілмекті тоқып аламыз. Міне, тағы да шеткі толық бір ілмек және міне екінші шеттегі толық бір ілмек. Жіпті осылай алып, күшікпізбен осылай өткізіп аламыз. Міне, бір ілмек пайда болды. Оны бірден осы ілмектен өткізіп аламыз. Ілмектен өткізіп аламыз да, енді осы ілмекті бір тоқып аламыз. Тағы да шеткі толық бір ілмек. Міне, толық бір ілмек. Мынау жарты ілмек. Мынау толық бір ілмек. Енді екінші шеттегі міне толық бір ілмек. Осыдан ілмек өткізіп алдық. Енді оны бірден ілмектен өткізіп аламыз. Және ол ілмекті бір тоқып аламыз. Міне, сол кезде мына қосылған жері білінбей, сол узор болып түседі. Міне, әдемі болып түседі. Тура мынау секілді тоқылады. Енді ары қарай өстіп, тура резинаға дейін тоқимыз. Мен резинаға дейін тоқып алдым. Енді теріс аударып, осылай тоқимыз. Сол кезде мына нені қайырған кезде мына жағы сыртына қарайды. Екінші бет. Сол үшін осылай тоқимыз. Енді ары қарай да өстіп тоқи беремін. Мен осылай тоқып қосып жауып алдым. Енді мына табан тартқышын тоқимыз. Бұл үшін мен тоқманың тура осы ортасынан ұстап істеп не жеріме. Осы жері ортасы. Осы жерден енді 5 ілмек іліп аламыз дағы. Мына бірыңғай оң ілмектермен осы табан тартқышта тоқимыз. Міне мына шетімен осылай ұстаймыз бірдей қылып. Осылай бірдей қылып ұстаймыз. Жібімізді алып әрбір соңғы шеткі ілмектерден 5 ілмек теріп аламыз. 1, 2, 3, 4 және 5-ші ілмек. 5 ілмек теріп алдық, енді осы 5 ілмекті мына жіпті осылай жанынан алып тоқимыз. Сол кезде мына тартпамыз ішке қарай қайырыла бермейді. Соңғы ілмекті біз әдетте теріс тоқитынбыз, бұл жолы осылай оң тоқи береміз. Енді өстіп мынандай жолдардан 15 жол болғанша тоқимыз. Мен 15 қатар тоқып және ілмектерді жаптым. Енді осылай тура ұстаймыз дағы және міне өзіміз қосқан жерге, осы жерге өстіп қазір бекітеміз. Осылай тоқып алдық. Осылайша біз бүгін сіздермен қысқа гетро тоқудың үлгісімен таныстық. Енді бұл жерде түсінбеген жерлеріңіз болса сұраңыздар. Лайк басып арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.